Форумның алғашқы жұмыс күнін елбасы бастап берді. Ел экономикасын, халықтың хал-ақуалын көтеруде алға қойған мақсаттардың көп екенін баса айтты. Сондай-ақ мемлекет басшысы 2050 жылға дейін әлі талай жұмыстар атқарылу керектігін ескертті. Алып 20-ның қатарынан табылуда еліміздің басты мақсаты. Бірақ ол үшін ұлт көшбасшысы алдымен ауылдай мақтарға көңіл бөлу керек деді. Почти половина казахстанцев. Қазақстандықтардың тең жартысы ауылда тұрса да, оның 20% ғана жұмыс істейді. Шалғай орналасқан ауылдардың басым бөлігі сапалы білім, медициналық көмекпен жұмыс орындарына қол жеткізе алмайды. Мұндай түйіні шешілмеген мәселелер жеткілікті. Дамыған 30 елдің қатарынан көрінуге ниеттіміз. Осы мақсатта даярланған 2050 бағдарламасын толықтырып және дұрыс қадамдар жасауда халықаралық сарапшылар өз пікірлерін ортаға салды. Қазақстанның табиғи қоры бай, бірақ ол таусылады ғой. Сондықтан ендігі кезекте осы қорды адамзат қорына айналдыру керек. Ал адами байлық таусылмайды. Арнайы шетелден шақырылған сарапшылар мен бизнес құрылымының өкілдері, халықаралық ұйымдардың жетекшілері, экспортшылар мен саясаткерлер, ғалымдар үшін дамушы нарықтардың еуразиялық форумы нағыз пікірталас алаңына айналды. Сіздермен көрші мемлекеттер өте қуатты елдер. Олар елдерінің жайында қанша жақсы айтқанмен өздерінің пайдасын ойлап тұрады. Президент өңірлік көшбасшылықты әрі қарай дамытудың қажеттілігін атап өтіп, экономиканың тиімді сатысына көшуде зияткерліктің маңыздылығын баса айтты. Адами капиталды дамытуда білім берудің жаңа сапасы маңызды орын алмақ. Фариза Шамшы, Бауыржан Қажықанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.